Алдардың өлген кемпірді екінші рет өлтіруі. Бал аштырам деп, кемпірді өлтіріп алған баяғы хан, не істерін білмей, қазы билері болып жиналып, ақыл таба алмай, сол күнге дейін дағдарып отыр екен деседі. Ақырында бір қазысы, Алдар деген бір қу бар екен, ақыл тапса сол табар, деп ханға хабар етеді. Дағдырып отырған хан Алдарды алдырады. Солай да солай, сұрағаныңды ал, мыстан кемпірдің 7 баласынан құтқар, дейді. Жарайды, бірақ маған үлкен шеніңді бересің, сонымен бірге кемпірге бір шен бер. Маған бір түйе бер, айтқаныңды істейін, дейді Алдар. Бір түйе алып, ол түйеге өзі мініп, артына кемпірді мінгестіріп, Алдар жөнеледі. Кемпірдің ауылына келеді. Ауылға жақындағанда, кемпірдің келе жатқанын көріп, балалар жүгіреді. Балалар жетіп келгенде, Алдар түйеге біз тығып алады. Түйе атып келіп кетеді. Түйе тулағанда, кемпір де ұшады, Алдар да ұшады. Ауылдың көріп тұрған үлкен адамдары жүгіреді. Жүгіріп келіп қараса, кемпір өліп қалған. Кемпірді алып келген адам да өлген. Өңіріне қараса, үлкен шені бар. Масқара болдық. Ханның адамы өліп қалыпты. Кемпір болса, жасарын жасап болған. Мынаның өлуі бүкіл елге бүлік болуы мүмкін. Өзінің шен үлкен екен. Мұны хан жоқтамай қоймайды. Енді не істейміз? Деседі. Күнімен, түнімен кеңеседі. Ханның қаһарынан құтылатын жол таба алмайды. Сөйтіп дағдарып отырғанда, деп Алдары дыбыс береді. Біраздан кейін көзін ашады. Ақырында есін жиған болады. Алдардың тірілгеніне жұрт жатып тұрып қуанады. Сыйлық алып, шапан киіп, қош болыңдар деп, Алдар да жөнейді. Сонымен Алдарға екі жағы да риза болсады. Селдей болып ағатын қаннан, қырғыннан құтқарды деп алғыс айтысады. Көптің алғысын алып, байдың еншісін алып, есің барда елің тап деп, Алдар өзінің еліне көшеді.